Кешкі сағат 6-лар шамасында төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағына Шымкенттің 70 жастағы тұрғыны хабарласады. Оның айтуынша, пәтерде жалғыз өзі қалған жас үлкен туысынан ешқандай хабар жоқ, телефон қоңырауына жауап бермейді екен. Оқиға орнына 20 минуттан кейін келген құтқарушылар есікті бұзып ашып, ішке кірді. Өкінішке орай, қарт кісі төсегінде ешқандай қимылсыз жатыр. Пәтерге келген жедел жәрдем дәрігерлері қарт кісінің дүние салғанын анықтады. Жалпы құтқарушылардың айтуынша, соңғы кездері жалғызілікті қарт кісілердің осындай жағдайда көз жұмуы жиілеп кеткен. Жыл басынан бері осындай 5 факты тіркелген. Ал түнгі сағат 2-лер шамасында құтқару жасағына Перов көшесінің тұрғындары хабарласады. Бұл тұрғындардың да айтуынша, жалғыз тұратын аталарынан хабар жоқ екен. Оқиға орнына келген құтқарушылар есікті бұзып ашты. Бірақ сәлден кейін-ақ қарт кісінің тірі жүргені анықталды. Осы уақыттың барлығында ол көршісінің үйінде отырған екен. Дед, скажите, вот видите, мы уже час здесь торчим, вот, не можем к вам зайти. Мы думали, вы умерли. Я знаю, виноваты, что я не предупредил соседей. Виноватых, знаете, наказывают. Құтқарушылар мен полиция қызметкерлері жалған шақырту бойынша хаттама толтырып, оқиға орнынан кетті. Әл-Фараби полиция бөлімінің қызметкерлері жасы кәмелетке толмаған жеткіншектерді тексеруге арналған рейдтік шара өткізді. Тәртіп сақшылары 3 сағат бойына түнгі клубтар мен бірнеше кафелерді тексерді. Себебі сағат 11-ден кейін жасы кәмелетке толған жеткіншектердің жақын туысы немесе ата-анасының ертуінсіз жүруіне болмайды. Рейдтің алғашқы минутында тәртіп сақшылары көшеде жүрген жеткіншекті анықтады. Жолдас болып тұрса да соған барғанмын. Біз өзіміз жүрген білем ғой. Дегенмен анықталған жеткіншектердің барлығы бірдей полиция бөліміне өз еркімен баруға келіскен жоқ. Олардың кейбірінің жеке басының құжаттары жоқ. Әй, немене түсіріп жатырсың олар? Мен семейный балам. Адам отырып. Егер де тексереміз қайтамыз. Әй, мен үйде әйелім бар, екі қабат дейді. Қалай болғанда да рейд барысында анықталған ондаған жеткіншек Әл-Фараби полиция бөліміне жеткізілді. Осы жерде олардың жеке бастары компьютерлік мәліметтер қорына сәйкес анықталды. Енді жас жігіттердің ата-аналарына айыппұл төлеуге тура келеді. Полиция қызметкерлері бұл бозбалалардың саусақтарының іздерін алып үйлеріне қайтарды.